Сауран ауданы әкімдігі ішкі саясат бөлімінің ұйымдастыруымен пресс-тур өткізілді. Журналистер жорығын Ескихан ауылындағы Жүсіп ата кесенесіндегі визит орталығынан бастады. Жүсіп ата кесенесі Түркістан қаласынан 25 шақырым қашықта Ескихан ауылының орталығында орналасқан. Жергілікті маңызы бар ескерткіш. Тарихи деректерге сүйенсек, Жүсіп ата Қожа Ахмет Яссауидің замандасы, шәкірті, тағы бір аңыздарда жиені болғандығы айтылады. Ол туралы деректер көп сақталмаған. Ғашык Жүсіп атаның бүгін күнде туризм саласындағы ролын үлкейту мәселесінде 2020 жылдан бастап Әзірет Сұлтан мемлекеттік қорық мұражайының басшылары мен әкімшілігімен біргелікті біз ақылдасқан ретті осы сапар орталығы визитный центр дейміз, соны салдық. Бұл жерде үлкен тарихи мұражай, оның ішінде демалыс комнаталары, оның ішінде әкімшілік комнаталары, одан басқа дәретхана және басқа да сол келген туристерге барлық мүмкіншілік жаратылған, сонымен бірге аллеясы өздерін көріп отырған. Осының барлығына ауылдағы кәсіпкерлермен бірге біз сол 2 жылдың ішінде бітіріп, 2022 жылы 42 айында тапсырысқа бердік. Өңірдегі журналистер тобы Авиценна медициналық орталығына барды. Ол да Ескихан ауылында орналасқан. Жобаға 2 миллиард 400 миллион теңге инвестиция тартылған. Құрылтайшысы Одилхан Усманқұлов. Емхана тәулігіне 500 адамды қабылдай алады. Емханаға қосымша құрал жабдықтарды алуға кәсіпкерлікті қолдау ұлттық жобасы аясында жеңілдетілген 7%-бен 700 миллион теңге несие алған. Одан кейін журналистер тобы Оранғай ауылындағы ауыл аманаты жобасымен несие алып, жылқы бордағылап жатқан 30-дағы кәсіпкер Есімхан Досжанның жұмысымен танысты. Сауран ауданында қанатқақты жобаға Қарашық, Оранғай, Ескихан, Майдантал қатысушы ретінде таңдалды. Аталған ауылдарда жоба сәтті жүзеге асуда. Жоба арқылы 2,5%-лық жеңілдетілген несиеге қол жеткізгендер қатары күн санап артып келеді. Ауыл аманаты бағдарламасы бойынша 2,5%-пен 7 миллион несие алдық. Ешқандай қиыншылық болған жоқ. Батыс Қазақстан облысынан 20 басшылық алып келдік. Қазіргі таңда олар осы оңтүстіктің ауа райына бейімделіп жақсы өз-өзіне келіп жатыр. Журналистер қауымы орта ғасырлық көне Сауран қалашығымен танысты. Дешті Қыпшақ даласындағы қалалықтар егіншілікпен айналысқан, үлкен өлкенің сауда-саттық орталығы болған. Арабтың географы Әл-Мағдиси, Сауран үлкен шаһар, ол бірінен соң бірі салынған 7 қабырғамен қоршалған, рабаты бар, мешіті ішкі шаһарда орналасқан дейді. Археолог ғалым Марат Тұяқбаевтың айтуынша, көне Сауранның жасы 2200 жылға барады. Бұл әлі де кешенді зерттеуді қажет ететін мәлімет. Бәрінен бұрын өңірдегі журналистер қауымы бірқатар жаңа жобаларды өз көздерімен көріп жақыннан танысты. Ескендір Ертай Ердәулет Сағындық, Аймақ ақпарат агенттігі.